86 жылы мына желтоқсан көтеріліс басталмай тұрып мен Киров заводында жұмысшы болып істейтін едім. 16 сол хабарды Қонаевты орнынан алып Россиядан Колбенді әкеліп қойған 16 бізді естіп, келісіп ертесі жұмысқа шықпай алаңға барып өз наразылығымызды білдіреміз деп сондай ақылдасып келісіп алдық. Содан кейін ертесі жұмысқа шықпаймыз. Бәріміз сол жатақхананың жігіттермен бірге жиналып сол жатақхана алдық. Сонымен алаңға бардық. Алаңға барсақ адам толып кеткен. Енді бұл жерде айтатыным, енді жастар алаңға шыққан, шеруге шыққан негізі бұл жастар еді. Олар ешқандай ұлтшылдық, бір халыққа қарсы, бір талаптарды, бір нелерді айтқан жоқ еді. Бұлар тек қана осы мынау орталыққа тоталитарный режимдегі соның жүйесіне қарсы, орталыққа қарсы өзінің пікірін айтып, сондай айтумен болды. Ал бұл сондай бір не өтті да, бұл тыныш бейбіт шерулер, митингілер болды ол кезде. Ал ол түске таман жан-жақты қоршап, жоғарыда мүмкін сондай приказ келген шығар. Оларды қоршап, алаңды қоршап, кейбіреулерді ұстап, соларды пожарды машинамен өзім көріп, су шашып, сондай өтіп кетті. Бірақ жастардың ол наразысына келтіріп шықты да, сонымен пожарды машиналарды бәрін, екі машина барды, соны өртіп, төңкеріп, өртіп, сындырып тастады. Сонымен милициялар, курсанттармен, милиционерлермен, сақшылармен қақтығыстар болып, сол не бәрі сондай неге айланып кетті. Қақтығыстарға айланып кетті. Сонымен кешке таман адам көбейіп сол жерде. Жастар жан-жақтан келуі бастады. Сонымен қатты ушығып кетті. Сол кезде мен кешке қараңғы түсе жақын ұсталып қалдым. Сол неде алаңда жүрген кезде сол біздің қасымызда Желпе дейді, қыздар педагогикалық училищенің, солармен кездесіп қалып, оларды біз қоршадан неден алып шығамыз деп сонымен оларды көбіні біз қоршадан алып шықтық. Қоршадан оцепление тұрған милиция мен әскерлер солдаттардан сорап, мына шығарып жүр, қыздар қазір аяғы таптап кетеді. Олар күші көз талмай қалса кінәсі жоқ деп, оларды көп қыздар біз сол жерде қоршадан шығарып жібердік. Соңында өзіміз шыға алмай, не қалдық да, сол жерде ұстап, мәшинені алып кетті. Сол 5:30-ларда ұсталып қалып, сонымен мәшинемен алып кетіп, роды, Калининск роды деген бар. Сол жерге апарып отырмыз. 15 сутка болды. КГБ-дан келіп адамдар, солар бізде сұрақ алып, бізде уақытымен күндіз, түнде, кешеме сұрақ тартып, неғыз ұрып, сол мойындап мен сондаймен айланысты ойлаймын. Сол оцепление тұрған курсанттар, милиционерлер соларды ұрдым, қарсылық көрсеттім, қолы темірмен ұрдым деп, басқа сонда төбелестім, қарсылық көрсеттім, деп соны мойында деді. Бұзақ қылып көрсетуге тырысты, негізі. Сол сора делдер, тергеуші бұл жерде. Содан кейін 15 күн сондай жалғасты, сондай сұрақтар, қинаулар, қинап, сондай мойындату. 15 күннен кейін шықтым. Сонда штраф төлеп шықтық та. Әр күнге 1 сомнан 15 сом төлеп, неден шығып, жатақханаға келдім. Жатақханаға келсем бір соғыс өткендей болып кеткен. Терезесі шағылып, есіктері сынып, терезесі шағылған адам көрінбеді, біраз жүр, 1-2 жүр, қалғандары жоқ, көрінбеді, көрінбеді жоқ. Бұрынғы оны алдында желтоқсан көтеріліс болмай тұрған жатақхана жоқ бізде. Әлгі соғыс болып кеткен де, бәрі жер. Олар қайда кетті деп ананы сұраса, бәрі енді ауыл кеткендер бар, басқа жақтар кеткендер бар деп анда ішінде келіп жүргендер жауап берді. Көп осы неден кейін көп келіп қалды. Сонымен анау неден орыстардан, городскойлар орыстардан құралған дружинниктер болған екен.
Солар келіп ұрғандар ішіне кіріп, есіктерді ашпағандарды сындырған, терезелерді чапқан сондай қылған. Оны мен военныйлар емес. Алматы тұратын орыстар жинап, сол ішінде жүргендерді ұрып, есікті ашпағандарды сындырған, терезелерді таслақтып сындырған екен. Соны келіп ауылға келіп барып, Қаратұрық барып, ауылға барып, біраз демалып, 1-2 күн. Мамам байғұс жылап сонда уайымдап отырған екен. Сол барсың. Кеме келген екен, қуанып кетті, сені сонда неге қатысты деп біз ойладық, тірі ма, бар ма, жоқ па, тірі ма, сен кім біледі деп, әртүрлі ой сондай. Бармаған жер қалмады. Бір айдан кейін, бір ай қайтадан Алматыға келдім, ондай болады. Енді тыныш болады шығар деп, қайтадан сол заводқа барып, жұмысын істеп, жатақханада тұрып, бұрынғыдай жүрсін. Бір айдан кейін бір бейтаныс біреулер келіп, сонда Розеев Абайдолла деген бар ма деді. Я мен дедім, үшінші сияқты істеп жүрген. Мен ғой десем, енді артымызды жүріңіз деп. Артымыздан еріңіз деп дедім. Сонымен жарайды деп, соланы артынан жүріп. Кейін барды. Неге барды? Сен қазір саған уақыт бар деді. Жұмыс істеп жатсың, душқа түсіп, жүйініп, таза киініп, тамақ ішпесең, тамақ ішсең болады деді. Енді мен оны не кімсіңдер деп сұратып қойған жоқпын. Сонымен барып, душқа түсіп, жүйініп, киініп, енді барып столовой дейді бар еді заводтың асханасы, заводтың асханасы. Асханаға барып тамақ іштім, тұр күзет, тұр. Сонымен болмай, болды, сонымен шықсам, милицияның машинасы тұр. Мен айтымды ойым, бұл жаман болды. Әлгі немеді келіпті сонысы. Сол көтірілістің 90-да несімен келген екенді қайтады. Қап дедім. Енді болды отырыңыз деді. Сонымен қай жерде тұрған деді. Сол жатақханада десем, сол жерге дейін бардым. Жатақханаға бардық. Сонымен жатақхана осы жер тұрасы беді, сонымен кіріп олар. Жатақхана үшін бәрін төңкеріп іздеп нелер. Темек тартасың ба деді, жоқ дедім. Ішесің бе деді, жоқ деді. Бір насвайнан тап, мұна сенің жоқ оны білмеймін ол кімді. Мен насвайнан алып, не қылмаймын дедім. Сонымен бұлар қайтадан отырып қалай барды дедім. Сонымен шыққан жолдарды көрсеттім. Бұлай шықты, қалай барған соны көрсеттім. Жол бәрін көріп түсіріп тұрды, камера түсіріп. Алаңды қай жер болған дедім, көрсеттім осындай жерде. Сонымен кейін кеш батты, қарам түскеннен кейін бұлар Сейланау, Никольский базар деген жерде не бар еді, түрме. Сол жерге апарып қамады. Сонымен кешке сол жерде таңертең қойып береді. Кешке қайтадан келесін деді, 4 күн сонда жүрді. Қайтадан бір следователь тергеуші келіп, сұрақ алып, сонда не істеген бәрін сұрап неріп жүрді. Кімдер сендер жетекші кім болды? Кімдер сендерді ұйымдастырды? Агитатор кім болған? Сонымен сол сұрақтармен болды. Содан кейін неге бар? 4-5 күні сен Никольский базар қасындағы ОВД-ның түрмесіне қалды. Содан кейін шығармай қойды. Ол жерден кейін орталық түрмеге алып кетті. Ол жерге алып кетті, 3 ай отырды. Март айының 25 сот болды, сотта сонымен кетті. 5 жыл сотта. Енді бұл жерде сол желтоқсан көтерілісіне қатысып, соған алаңға барып, ол жерде сол бұзақылық қылды, курсанттармен, милиционермен қақтығыстан деген айыппен соны мойындатқызды ақыр. Мойындатты. Төбелескен рас па? Кімді ұрғанын білмеймін. Кейбір мені танығандар болды сотта. Өтірік куәгерлерді дайындап қойған екен. Оның үшін курсанттар бар. Пожарный училище курсанттар. Бұлай мынау бейбіт әйелдер болған. Орыс әйелдер болды. Оларды көрсетті. Олар қайдан біледі? Алаңды болмас. Олар көрсетті, анда не демей көріп дейді. Терезеден, балкондан. Біздің үйіміз сол неге алаңға жақын еді. Жоғарыда бәрін көріп тұрды. Міне қызы қараңызшы. Олар көрсетіп сол болған. Осыдан кейін тура сол өзі. Сот сондай 5 жыл беріп, соны 3,5 жыл отырып келді. Қазіргі бұрынғы Маңғышлақ облысы, қазір Маңғыстауда, Шевченко деген жерде болдым, Ақтауда.
мен ана Маңғыстауда отырған кезде 1 жыл 8 ай. Сонда тәртіпті бұзбай жұмыс істеп, вақытында барып тексеріліп, жұмыс істеп жүргенім үшін 1 жыл 8 айдан кейін неге колония поселение дейді, колония поселение жіберді. Сол жаққа Россияның Кемерово облысында сол жерге колония поселение бар, сол жерде жұмыс істеді. Онда не сияқты Шевченко, Маңғыстау сияқты Шевченко не түрме емес, ол жерде еркіндік бар. Жұмысымыз істеп, таңертең бір рет тексереді, қалған кезде жұмыс істеп, демалып, жүріп, еркін жүреді. 1,5 жылда болдым Кемеровда. Тәуелсіздік алып, басқа сонда әркімді қай жерде келді, сонда қайтарумен болды. Өзбекстанды келгендер Өзбекстанға алып кетті. Біз Қазақстандан барғандарды Қазақстанға жіберді, пойызбен. Пойызбен 4 күн жүріп, Ақмола облысына келді. Қазір бұрынғы Семногород облысы, қазір Ақмола облысының Жаландыға жетті. Краснознаменский ауданы. Сол жерде стройка істеп жүр. 4 ай. Қысты күні қар қалың, суық, жел, боран соғып тұрады. Соны істеп жүрдік, жұмыс істеп жүрдік. 4 айдан кейін сол қасымда Көкшетауда бізбен бірге тұратын Көкшетауда бір жігіт болған. Абай. Сол неден естіпті. Радиода ескенбе, біреуді ескенбе. Сол желтоқсанға қатысқандарды қазір Мұхтар Шаханов адам комиссия құрып, Москваға барып, айғайлап жүріп, соларды шығарып жатыр деп естіпті. Соға қай сот, сен соттады, соны айтып берші деді. Соны біз жазып берейік деді. Олар анау неге жазу ұстау, орысша жазады ғой ол жақта. Сонымен мен соны Алматы қалалық соты, пәленше уақытта сотталдым, сот болып, пәленше жылға сотталып кеттім деп, сонымен әрге жазып, мынадай бір қағазға, бір жапырақ қағазға орысша жазып, конверт салып жіберді. Әлі ұмытпаймын соны. Қасемов Абай. Соның бойы ұзын сондай здоровье бар. Ниеті. Сондай жігіт. Онда басқа Көкшетау жігіт. Ол басқа бір қылмыспен сотталған. Бірақ бізбен бірге тұратын еді, бір неді. Комната тұратын еді. Сонымен келді бір жерден кейін. Хабар келіп, соны неге шақырды. Дейді, штаб дейді. Штаб. ДПНК дейді. Дежурный по колонии. Сол штаб шақырып, ертең сен енді Алматыға жүресің. Неге дайындал, жолға дайындал. Жақсы болды деді, адам қуанып кетіп көрді ғой, біз жазғандық. Енді сен Алматыға барып, Алматыға шығып жіберу мүмкін дейді. Сөйтіп айтқан. Сонымен кешке түнімен киетін киімдерді, ана қасымда тұрған жігіттер әрбірі көмектесіп, біраз ақша беріп жолға. Мынау жолға, мынау ақша, тамаққа деп, мұны керек болады деп, тағы да артық ақша салып қойып, кейбірі дайындап, сонымен мен жолға шығарып салып. Алматыға келдім. Алматыға бізге алып келіп, сол баяғы центральный түрі, мына Сейфуллинадағы орталық түрмеге әкелді. Ол жерде 3 күнде келді жіберді, шығарып жіберді. Полностью енді сен біз қалған сұрып отырмайсың. Енді 3,5 жыл отырыпсың, 1,5 жыл қалды, 1,5 жылда енді сен отырмасын, енді сен бостандық шықтың деп, сол жерде шығарып салды. Қуанып, сол жерде шықтым да, центральный түрмеден шығып, көшеге шықсам, барып міне бостандық жете ме? Қараңызшы. Бостандық жете ме? Мына еркіндік бостандық жете. Шықсам, елдер жүріп атқан, ары бері көлік жүріп атқан, кейбір әңгіме айтып күліп, сонда не қылып жүріп, шықтым да біраз тұрып, солар қарап, бір көз жас қылдым. Біраз тұрып, бір жылап көз жас қылдым, сонымен тарттым. Сотталып келгеннен кейін енді ауылда істедім, құрылыста істедім, жұмыс істедім. Сондай жұмыстарды істеп жүрдім. Кейін үйленіп 3 балам бар, жанұялы болдым. Жақсы, қазір балалар бәрі өсіп, үлкен 3 ұлым бар, 2 үйленіп, немере көрдім. Енді желтоқсан қатысып, сотталып, сонда көрдім, зорлық, зомбылықтар көрдім деп, оған мен өкінбеймін. Бір өкінішті сол, сотталып отырған кезде, Россияда, Кемеровда, әкем қайсы болып кетті. Мен әжемнің қолында өскен, қолында.
әжем келіп қайтыс болып кетті, соны өкініш сол. Енді мен мына желтоқсан көтеріліске қатыстым деп өкінбеймін. Өйткені біз қазір бәріміз ақталып, халық батыры болып шықтық. Міне Қазақстан қазір, қазақ елі қазір егемендік алды. Қазақстан егемен тәуелсіздік мемлекет, ешкімге бағынбайды. Москваға да басқасына да бағынбайды. Өз алдына өмір сүріп, дүниеге танылып жатқан бір мемлекет болды. Орта Азияда көшбасшы мемлекет болып жатыр. Мына желтоқсан көтерілісінің, желтоқсандықтан артынан келген мына жеміс емес пе? Мемлекет мына егемендік тәуелсіздік алған, желтоқсаннан кейін басталды емес пе? Тәуелсіздік. Сондықтан мен оған қатысқаныма еш өкінбеймін. Саяси бұл оқиға, орталықтың қысымы, мына тілге, дінге не болған қысымы болды. Ол кезде білесіңдер, Совет одағы. Бәрі жиналып кетті де, жастардың миысына, сезіміне, аң сезіміне әсер етті. Сол қолбетті қойып қойғаны 16-сы, 17-сі сол бұрық етіп, жарылып кетті де. Оны тоқтатып қимыз. 17, 18, 19 әрен тоқтады. 19 әрен тоқтады. Біз қалаға барғанда жастармен, нелімен жатақханадағы жастармен, достармен бәрі солар көргенде, соларды сол жерде сондай қандай рухты болғаны көрді. Өйткені олардың көңіл-күйі көтеріңкі болып кетті. Бәрі рухтанып, өлеңдерді айтып жатты. Мені Қазақстан деген өлеңді айтып жатты жастар. Жиналып бір жерде, әр жерде. Басқа өлеңдерді айтып, патриотический өлеңдерді айтып тұрды. Мінекей, қараңызшы. Соны көріп мен рухтанып кеттім. Қазіргі жастар осы тәуелсіздіктің қадірін білсе екен. Тәуелсіздік дегеніміз ол ең үлкен байлық, баға жетпес байлық. Оны сатып алып, оны сатуға болмайтын байлық. Қанмен терімен келген байлық бұл. Қараңызшы. Осыны жастар түсінсе екен. Жастар осы сол тәуелсіздік сақтап қалу бәрі жастардың қолында. Сол жастар ұстап, соны келешек ұрпаққа қалдырса екен.